Шанхай ынтымақтастық ұйымының бас хатшысы Рашид Алимов қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Егемендік жылдары еліміз халықаралық аренада көшбасшы мемлекеттердің біріне айналды. Тарихшын қысқа уақыттың ішінде Қазақстан 100 жылға татитын жолды жүріп өтті, дейді бас хатшы. Ширек ғасырда сауатты әрі дұрыс жүргізілген саясаттың нәтижесінде экономикасы озық дамыған елдердің қатарынан көрінді. Жаһандағы халықаралық қатынастар саласында да қазақ елінің беделі бар. Бұған дәлел еліміздің Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайлануы. Қазақстан сегодня представляет не только себя. Қазақстан қазір кеңесте өзінің атынан ғана емес, Орталық Азиядағы мемлекеттердің мүдделерін қорғап отыр. Ал Шанхай ынтымақтастық ұйымы үшін Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде Ресей мен Қытаймен бірге үшінші мемлекет пайда болды. Бұл біздің ұйымның ұстанымын ғана емес, Қазақстанның да позициясын күшейте түседі. Халықаралық аренада президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары, Қазақстанның ұсыныстары бірінші кезекте әлемді бейбітшілік пен қауіпсіздікке, тұрақтылыққа бастайды.